Елімізде келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап бизнес омбудсмен институты жұмыс істейді. Жаңа құрылым қызметкерлері 4 жылдық мерзімге президент жарлығы бойынша тағайындалады. Содан кейін бизнес омбудсмен ұлттық кәсіпкерлер палатасының кәсіпкерлер құқығын қорғау кеңесіне мүше болады. Палата өкілдерінің айтуынша, биыл бизнесті қорғауға байланысты 5000-ға жуық шағым түскен. Қазір олардың 41%-ы оң шешімін тауып отыр. Өтініштердің басым бөлігі жер қатынастары, сәулет және құрылыс саласына байланысты болса, одан кейін салық, мемлекеттік сатып алу мәселелері көтерілген. Мы стараемся. Біз өз тәжірибемізде кез келген даулы мәселелерді сотқа жеткізбеуге тырысамыз. Біз бір кәсіпкерді қолдай отырып, екіншісінің пікірін жоққа шығара алмаймыз. Ұлттық кәсіпкерлер палатасында Біріккен ұлттар ұйымының тіркеуінен өткен арбитраждық орталық жұмыс істейді. Бүгінде бұл жоба оң нәтиже көрсетіп отыр.